Германияда Қазақстан азаматы Айгүл Сайлыбаеваны өлтіріп кетті. Бұған дейін ол Астананың Сарыарқа ауданында судья болып қызмет атқарған. 40 жастағы әйел Германияның батысындағы Бенсхайм қаласында күйеуі, қызы және енесімен бірге тұрған. 4 маусым күні таңертең Сайлыбаева 2 жасар қызы Жаклинді балабақшаға апарды. Содан бері оны ешкім көрмеген. Жексенбі күні оның денесі қала шетіндегі пластик қапшықтан табылды. Неміс басылымдарының хабарлауынша әйел өлім алдында зорлық-зомбылыққа ұшыраған. Айгүл Сайлыбаеваның қолынан, мойнынан және бетінен пышақ жарақаты табылды. Қазір осы істі ашуға 35 тергеуші жұмылдырылған. Әйелдің үйінде тінту жүргізілді. Біз төбелес болған деп пайымдаймыз, әйелге шабуыл жасалған және ол өзін қорғауға барынша тырысқан, деді тергеуші. Прокуратура бұл іс бойынша бірде-бір күдікті жоқ екенін айтып отыр. Сайлыбаевамен бір мезгілде 49 жастағы енесі Наталья Донцова да жоғалып кетті. 4 маусымда ол немересін балабақшадан үйіне алып келген, содан бері оны ешкім көрмеген. Қазір 2 жасар Жаклин әкесімен бірге тұрып жатыр. Опат болған отандасымыздың жақын құрбысы Тоғжан Есенбаеваның айтуынша, Айгүлдің отбасында бала тәрбиесі мен қаржылық мәселелерге қатысты үнемі кикілжің туындап отырған. Бақта қазақстандық әйел тұрмыстық зорлық-зомбылыққа тап болған деп те жазған болатын. Айгүл Сайлыбаеваның күйеуі Александр Донцов Талдықорғанда дүниеге келген. Оны жақын танитындардың дерегіне сенсек, әлі күнге дейін Қазақстан азаматы. Дегенмен, Александрдың сонымен бірге Германия және Ресей азаматтығы бар дегенде ақпарат шықты. Қазақстаннан Германияға марқұмның інісі Қанат Сайлыбаев барды. Оның айтуынша, ата-анасы Айгүлмен күн сайын хабарласып тұрған. Бір күн хабарсыз кеткен соң 5 маусымда полицияға хабарласып айтқан осы Айгүлдің туыстары екен. Қанат Сайлыбаев әпкесі Қазақстанда жерлегісі келетінін айтты.